Ресейлік сарапшылар соғысты тек Назарбаев тоқтата алады. Былтыр экс-президент келіссөздер ұсынған болатын. Ресейдің Независимая газеті басылымына жарияланған материалында этноұлттық стратегиялар агенттігінің директоры, тарих ғылымдарының докторы, профессор Александр Кабринский экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевтың Мәскеуге сапарына болжам жасап көрді. Ол Назарбаевтың делдалдық қызметте үлкен тәжірибесі бар, бұрынғы мемлекет басшысы ретінде Путин мен Украинадағы соғыс туралы сөйлесуге барғанын атап өтті. Ол Түркия мен Арабия елдерімен жақсы қарым-қатынаста, батыс әлеммен де жақсы тіл табысады. Бүгінгі күнге дейін ресми лауазымдарды атқармай-ақ жақсы делдал бола алады, өйткені ол халықаралық сахнада беделі зор адам. Путин мен де жақсы қарым-қатынаста, сондықтан Мәскеуде Украинадағы қақтығыс талқылануы мүмкін. Бұдан Еуропа одағы қалай шығуды білмей отыр. Ал Назарбаев былтыр Ресей мен Украина президенттеріне келіссөздер жүргізу үшін Қазақстан аумағын ұсынған болатын. Сол себептен соғысты Назарбаев тоқтата алады, дейді Кабринский. Кремльдегі дүрбелең. Путиннің денсаулығы сыр берді. Ол сәтсіз операциядан кейін есін жинай алмай қалған. Кремльде қазіргі күні дүрбелең болып жатыр. Focus UA порталының хабарлауынша, Ресей президенті Владимир Путин сәтсіз жасалған операциядан кейін комаға түсіп қалған. Кешелі бері жер жүзінің бұқаралық ақпарат құралдарында шетел барлауының деректеріне сүйеніп, Путиннің сәтсіз операциядан кейін есін жинай алмай қалғанын, ал Кремльдің елді басқаратын адам деп жатқанын жазылып жатыр. Журналистердің материалында Ресей президенті Владимир Путин денесіндегі обыр ісігін сылып алып тастауға арналған операция сәтсіз аяқталғаннан кейін комаға түсіп кеткені, қазір ол жансақтау, яғни реанимация бөлімінде қимылсыз жатқаны жарияланған. Жаны тек қосымша ақпараттардың көмегімен сақталып тұр, делінген мақалада. Обозреватель порталының хабарлауынша, Ресей президентінің миына зақым келген. Мұның соңы оны ауруды сезіну қабілетінен айыра бастаған. Осыған байланысты Путиннің айналасындағы адамдар Ресей президентінің комада жатқан ешкімге жарияламауға шешім қабылдаған. Кремль әзірге кімнің ізбасар болатынын анықтаған жоқ. Журналистер Путиннің денсаулық жағдайы туралы мәліметті енді тек Мәскеу кезекті мәрте аталған кездесуден бас тарта бастағанда белгілі болады, деп тұжырымдап отыр. Құрметті көрермендер, сіздер қалай ойлайсыздар? Айтылған деректер қаншалықты шындыққа жанасады? Пікірлеріңізді күтемін. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.